Астана опера театрында Густав Малердің «Жандану» немесе екінші симфония деп аталатын шығармасының тұсаукесері өтті. Музыкалық қойылымға Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Алан Бөрібаев дирижерлік жасады. Маэстроның есімі өз елімізде ғана емес, шет мемлекеттерде де аса танымал. Ол ақшта, Ұлыбританияда, Жапонияда және тағы бірнеше елдің атақты симфониялық оркестрлерімен жұмыс істеді. Қазіргі уақытта Астана опера театрының бас дирижері. Алан Бөрібаевтың айтуынша, Малер туындыларын тек кәсіби біліктілігі аса жоғары оркестрлер ғана орындай алады. Өйткені композитордың шығармалары ойнау техникасы жағынан өте күрделі болып келеді. Ал Астана опера сол талаптан шыға білді. Үлкен симфониялық оркестрмен бірге опера сахнасының жарық жұлдыздары Майра Мұхамедқызы, Дина Хамзина, Жан Тапин өнер көрсетті. Густав Малер. Это великий композитор австрийский. Густав Малер – ұлы композитор. Оның екінші симфониясы – философиялық шығарма. Өмір бізге не үшін берілді? Жер бетінде қандай із қалдырамыз деген сауалдарға жауап іздейді. Густав Малердің шығармалары әлемдік музыка қауымдастығында маңызды орын алады және мәртебеге ие. Айта кетейін, Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында Малердің 1000 қатысушының симфониясы деп аталатын 8-ші симфониясын жұртшылық назарына ұсынатын боламыз.